Шығыс Қазақстан облысының Үржар ауылында балалар саябағы ашылды. Облыстық бюджеттен бөлінген қаржыға тұрғызылған ойын алаңында ағаштар отырғызылып, спорттық жаттығу жабдықтары орнатылған. Субұрқақ пен әткеншектер, мультфильм кейіпкерлерінің бейнелері саябаққа ерекше көрік беріп тұр. Летнее время очень много отдыхает здесь. Бұл жерге жаз уақытында келіп демалушылар саны көп, 2000-ға дейін жиналады. Олардың спортпен айналысып, таза ауамен тынығып серуендеп қайтуына барлық жағдай жасалған. Жұрттың ризашылығы шексіз. Болашақта велосипед жолағын және аквапарк салуды жоспарлап отырмыз.